Алғыс айту күні Қазақстан халқын мәңгілікке біріктіруге бағытталған қазақстандық бірегейліктің негізгі арқауы, еліміздегі барлық ұлт пен ұлысты бір шаңырақ астына топтастыратын Қазақстан халқы ассамблеясының күні. Сондықтан алғыс айту күнін тарихқа тағзым ету деп те түсінуге болады. Бүгін тәуелсіз Қазақстанды құру жолында ерінбей еңбек етіп, маңдай терін төккен ел азаматтардың бір-біріне құрмет білдіретін күні. Сонымен қатар, біз номер 47-ші жалпы орта мектебінің ұстаздары, оқушылар атынан бұл өмірге, осы өмірді гүлдетіп келе жатқан елбасымызға, отанымызға және де ата-анамызға, барша Қазақстан халқына, ұстаздарына мың алғысымызды білдіреміз. Алғыс айту күні құтты болсын.